тақырыбымыз қораптан шар немесе қалам шығару так енді бұл жерде мынандай бір ә, айтылатын нәрсе бар бұл в ә, логикаға сүйенетін есептер да сізге біріншіден үш түрлі вариантта келеді бірінші ең көп дегенде дегендееспрде ең көп дегенде деп келеді ең аз дегенде деп келеді сосын ә, нақты сенімді болу үшін деген бар нақты сенімді болу үшін енді есіңізде болсын ең көп десін ең аз десін нақты сенді болу үшін десін барлығының негізгі логикасы бір соны сіз жақсылап ұғыңыз да ә, со, яғни соңыан оқымай ақ қоюға да болады былай айтқанда оны қазір есептермен өзі түсінікті болады енді мен ә, осы үшеуін саралай отырып мынандай бір ә, логика қалыптастырамыз сіз есіңізде болсын сіз жолы болмайтын адамсыз Айтын адамсыз бұл сізге есепті шығаруға кө... көмектесті да адамсыз в общеміп жазымен Жол болмайды адамсыз енді мынандай бір қорап берейік қорапта шарлар бар айталық ә, үш қызыл шар бір екі үш қызыл шар ә, ө, төрт қара шар болсын бір екі үш төрт қара шар сосын көк шар болсын тағы да бесеу бол алтау болсыншы алты көк шар бар екен енді сұрақ былай деді да біреуін қарайық ә, ең көп дегенде қанша рет алу керексіз қызылды алу үшін дейді мысалы бір бір қызыл алу үшін бір қызыл алу үшін үш түрлі сұрақ қояды да біріншісі ең көп дегенде қанша рет алу керексіз бір қызыл алу үшін дейді немесе ең аз дегенде деп қояды или бүтед сіз алғаныңыздың ішінде нақты сенімдіол бір қызыл бар екеніне нақты сенімді болу үшін қанша шар алу керексіз дейді үшеуінің айтып жатқан сөзі бір соған жақсылап мән беріңіз айтып жатқан сөзі бір мен математикалық сауаттан эксперт ретінде айтып жатырмын үшеуінің ә, мағынасы бір енді қараңыз сіз мына бір қызылды алу керексіз или мына бір қызылды или мына бір қылды алу керексіз мұна мен көбірек жұмыс істейік себебі мынау ыңғайлы болады нақты сенімді болу үшін сіз былай істеп жатсыз да көзіңізді жумып алғасыз ойлайық мына жақ тағы бір қорап тұр соған мынадан қол көзіңіз жұмып аласыз қолыңызбен аласыз да мынаған саласыз бір рет саласыз екі рет саласыз е сұрақ былай да мынаның ішінде сіз қызыл шар яғни бір ғана қызыл шар бар деп қай уақытта айта аласыз нешінші салғаныңызды ең аз дегенде түсіндіңіз ғой немесе ең көп дегенде десең де болады нақты сенімді болу үшін разница жоқ енді қараңыз бүйтсек біз біреу салдық мынаның ішінде нақты қызыл бар деп айта аласыз ба әрине жоқ иә себебі ол көк болып қалуы мүмкін ол қара болып қалуы мүмкін дұрыс қой иә қызыл да болып қалуы мүмкін бірақ енді сіз нақты сенімді емессіз ғой сондықтан сіз аласыз сіздің жолыңыз болмайтын адамсыз бірінші алғаныңыз қызыл болмай қалады түсіндіңіз ғой енді кеттік мен жайлап басқа бір сары түспен белгілеп отырайын чтобы шалғандарымызды. так бірінші мынаны салдық сіздің жолыңыз болмайды қызыл ала алмайсыз бір кетті екі кетті үш кетті төрт кетті 5 кетті 6 кетті алтау салып тастадыңыз да әлі айта алмайсыз мынаның ішінде точно қызыл бар деп тағы бесеу салды төртеу салдыңыз уже он салып тастадыңыз тағы төртеу салдыңыз он салдыңыз әлі бірде бір қызыл жоқ себебі сіздің жолыңыз болмай жатыр ба ал ә, негізінде ә, логикаға салатын болсақ енді оның ішінде по любому бір қызыл кездесетін шығар дұрыс па бірақ сіз егер шынымен жолыңыз болмайтынадам болса не істейсіз сіз мына үш қызылды қалдырып қоясыз да қалғанының бәрін салып тастайсыз сіз айта аласыз ба мынаның ішінде точно қызыл бар деп жоқ себебі ол қара мен көк болып қалуы мүмкін ғой барлығы сол үшін айтып нақты сенімді болу үшін деп сөйтіп сіз енді келесі біреуін алсаңыз не мынаны аласыз не мынаны не мынаны аласыз дұрыс қой сондықтан мына үшеуінің біреуін алып тағы біреуін салып жібергенде сіз айта аласыз мынаның ішінде точно қызыл бар деп логикасын түсіндіңіз ба ал мүмкін сіз алтауының ішінде де біреуі кетіп қалған шығар может үшеуіне салып тастаған шығарсыз бірақ сіз бірақ нақты айта алмайсыз да түсініп ба осындай есептер ғой мағынасы яғни бұл жерде қанша екен он бір алатын болсам нақты сен айта аламын мынаның ішінде хотя бы бір қызыл бар деп тағы біреуін көрейік мысалы айтайық әртүрлі екі түсті шар алу үшін қанша рет алуымыз керек әртүрлі екі түсті разница жоқ қызыл мен қара болуы мүмкін қара мен көк болуы мүмкін көкпен разница жоқ әртүрлі ә, түсті шарларды алу керек өзіңіз ойланып көріңіз а да, паузаға басып ойланып көріңіз қалай әртүрлі екі түсті шар көбісінің кіше месі жетпейді жаңағы логикасы бірақ ме сізге берейін сіз жолы болмайтын адамсыз әртүрлі екі түсті ала алмай жатсыз не істейсіз бірінші сіз көкті алып қалсын мынаны басқа түспен қалайын қызылмен мынаны алдыңыз әртүрлі түс жоқ мынаны алсаңыз әртүрлі болады бірақ сіз жолыңыз болмайсы ғой болмайды ғой енді сіз мынаны аласыз енді мынаны аласыз мынаны аласыз мынаны аласыз и мынаны аласыз нешеу алдыңыз алтау алдыңыз әлі әртүрлі түс жоқ тек қана не бар сізде көк қана бар басқа жоқ енді не істейсіз жетінші рет алған кезде тағы алған кезде не қара аласыз не қызыл аласыз енді қара алсаңыз қара мен көк әртүрлі түсті шарлар бар қызыл алсаңыз қызыл мен көк болады әртүрлі түсте шарлар бар мен сіз ойлап жатқан шығарсыз не үшін қызыл үшеуін алып алып одан кейін мынаны алмадым деп сондықтан сіз есіңізде болсын ең көбінен бастаңыз сіз себебі жолыңыз болмайтын адамсы ғой түсініп ба ең көбінен бастайсыз ең көбінен мен жолым болмайды деген ниетпен алыңыз да сол кезде мынандай бір күшті жауап шығды жеті рет алғаннан кейін біз айта аламыз әртүрлі екі түсті шар шығады деп тағы бір сұрақ қойып көрейік мына біріншісін түсіндіңіз деп ойлаймын екіншісін түсіндіңіз деп ойлаймын енді үшіншісіне мынаған көбісі қиналып қалады бүйтеді бірдей түстен екі шар алу үшін дейді разница жоқ не мына екеуін алсақ болады не мына екеуін не мына екеуін бірдей түстен екі шар ала алса қандай кезде айта аласыз нақты сенімді болу үшін енді қараңыз мен бұны енді басқа түспен қарамен көрейік енді кішкене сіз жолыңыз болмайтын тура жаңағы секілді бірінші көкті алдыңыз дұрыс қой көкті алып алдыңыз көк сап қойдыңыз біреу сөйтіп енді тағы бір көк алып қойсаңыз уже екі түсті бірдей болып қалады уже біз екі рет алғанда алып қоямыз да сондықтан біз жолымыз болмайтын болғандықтан біз қараны алып кіреміз әлі бірдей түсті екі шар жоқ әртүрлі түсті болып кетті қызылды алдық әртүрлі түсті үш шар болды уже енді не істейміз үшеу алып қойдық әртүрлі әртүрлі біреуі қызыл біреуі көк біреуі қара әлі бірдей түстен жоқ енді қараңыз келесі алғаным келесі алғанө түсінікті ғой но, мынау очевиднон не көк аласыз не қара аласыз не қызыл аласыз любойын алыңыз мысалы қараны алсаңыз уже мына жақта бір қара бар екеуі бірдей түстен екеу болады көк алсаңыз бірдей түстен екеуі көк болады қызыл алсаңыз бірдей түстен қызыл екеу болады сондықтан бұл бізде біреу біреу біреуден төртеу төрт рет алатын болсақ біз айтамыз аламыз ей мынаны нақты білемін мен бірдей түстен екі шар бар деп үшеу әртүрлі болған енді мүмкін төртеуі де көк болып қалатын шығар оған разница жоқ төртеуі көк болса жақсы ғой бәрібір ішінде екі бірдей түсті бар ғой в общем осындай есептер қазір есеп шығару барысында тағы да көресіздер свайп жаса деп қояйын ба